Қазақ даналығы көрсетіліп, бишешендердің сөз тапқырлығы бейнеленетін фильм Төлеби ауданы Сарайғыр жайлауында түсірілуде. Кинода Төлебидің балалық шағы бозбала кезеңмен төрелігі айтып, ел арасында даналығымен көзге түскен кезеңдері толық қамтылмақ. Белгілі жазушы Шойбек Орынбайдың Төлеби туралы романы желісімен түсіріліп жатқан кино 10 сериалы. Режиссердің бас кеңесшісі Сатыбалда Нарымбетов. Сөзбен соғыс тоқтатқан, сөзбен дауды тоқтатқан жұрт. Ел о кезде сөздің қадырын білген. Қазір қараймын, жастарға қараймыз, интернет кетті, мынандай телефондар кетті. Кітап сөз қадыр кетіп барытқан сияқты. Көбінесе тыңдауға, көруге, шала тыңдауға. Интернеттен көрген нәрсе ол сол заматында ұмытта қалыпты. А сөзбенен үйіріп алу, сөзбенен мемлекет құрдық. Қарабылсы, Абылайхан атамыздың жанында билер болды, көмекші, өзірлері, жаңадай, жанында жүрген кісілердің бәрі би шешендер еді. Сол өнерді қайтарсақ, әрі Төлеби атамыздың обырзын, Қазбек би, әйтеке би солардың обырзын қайтарымыз керек. Туындыны түсіруге қазынадан 150 миллион теңге қаржы бөлініпті. Ал фильм Ордабасы тауындағы қазақтың басы қосылып, жауға қарсы шыққан соғысымен аяқталмақ. Өңір басшысы Қасқасу ауылдық округіндегі Кенесары елді мекенде орналасқан Есімхан төбе тарихи орнында да болды. Ғалымдардың болжамы бойынша Есімхан төбе 14-18 ғасырларда салынған. Мынаған дәрі құяды. Соның қақпағы.